Баршаға қайырлы күн. Бүгін сіздермен Сара. Бүгін сіздермен осындай керемет дәмді болып шығатын ананасовый сметанник пирогын дайындайтын боламыз. Соңына дейін менімен бірге болып қолдау көрсетіп отырыңыздар. Арнама жазылып, қоңыраушаны қосып қоюды ұмытпаңыздар. Алда менде өте көптеген пайдалы рецепттер болады. Ал ендеше осындай керемет пирогты бірге жасайық. Ал менімен бірге жасаңыздар. Алдымен бөлме температурасында тұрған сары майымызды салып, оның үстіне қантымызды және де жұмыртқамызды саламыз. Мен 2 кішкентай жұмыртқа қолдандым. Сіздердің жұмыртқаларыңыздың көлемі, яғни бірінші категориялық жұмыртқа болатын болса, 1,5 жұмыртқа қоссаңыздар болады. Үшеуін жақсылап біркелкі болғанша араластырамыз. Сармайларыңыз неғұрлым бөлме температурасында жұмсақ болып тұрғаны жақсы. Менде кішкене қаттылау болып қалды. Алайда олай да жасай берулеріңізге болады. Ендігі кезекте осы үшеуін жақсылап араластырып, яғни қантымыз жақсылап еруі тиіс, жартылай еруі тиіс. Міне осындай күйге енгеннен кейін үстіне електен өткізілген ұнымызбен 1 шай қасық разлихтеліміз, яғни қопсытқышымызды салып, алдымен осылай қозғап алып, кейіннен қолдың көмегімен жұмсақ қамыр илейтін боламыз. Ұндарыңыздың барлығын бірдей қосып жібермеңіздер. Шамамен 30-40 грамм ұндарыңызды алып қалыңыздар. Себебі біздің ұндарымыздың тығыздығы әртүрлі болғандықтан 30-40 грамм ұн тығыздығы разница ойнауы мүмкін. Сондықтан ұныңыздың барлығын салып жібермеңіздер. Мен 40 граммдай ұнымды алып қойған едім. Енді қалған бөлігінді салып, жақсылап қамыр илеп алатын боламыз. Қамырымызды асықпастан, ішінде түйіршік қалдырмастан жақсылап илейтін боламыз. Міне біздің қамырымызда дайын болып қалды. Өте нәзік әрі жұмсақ қамыр болып шығады. Ендігі кезекте бұл қамырларымызды пакетке салып 15-20 минутқа тындыруға қоямыз. Достар, қазақша каналымның дамуына өз үлестеріңізді қосып, подписация батырмасын басып, қоңыраушаны қосып қойыңыздар. Алда менде көптеген пайдалы рецепттер болады. Ал ендеше мені қолдап отырыңыздар. Ендігі кезекте салмасын дайындап алатын боламыз. Ол үшін бізге кез келген дүкеннің 20%-тен жоғары қаймағы, домашний үйдің қаймағы жарамайды. Соның үстіне қантымызды және де жұмыртқаларымызды салып, кукурузный крахмалымызды салып, жақсылап араластыратын боламыз. Біздің қантымыз толықтай еруі керек. Крахмалымыз міндетті түрде жүгері крахмалы болуы керек. Картопный крахмал жарамайды, себебі оның дәмі болады, ал осы жүгері крахмалымыздың ешқандай дәмі болмайды. Жақсылап араластырып аламыз да 5 минутқа қантымыз кішкене ерігенше қойып қоямыз. Міне біздің салмамыз жақсылап араластырып болдық. Енді қантымыз еруге қоямыз. Оған дейін біз осындай ананастарымызды, яғни консервдағы ананастарымызды қолданамыз. Ананастарымыздың барлығын өздеріңізге қалаған пішімде турасаңыздар болады. Мен жай ғана осылай кубиктап турап қоя салдым. Барлық ананасымызды осылай турап аламыз. Негізінен кез келген ананас түрін пайдалануға болады, яғни мен консервтағысын қолдандым. Ал сіздерде жай ғана базардан алып кеп, соны тазалап, турап қолдана берсеңіздер болады. Міне салмамызды қайта араластырып аламыз, себебі қантымыз кішкене болсын еріп тұрған. Енді ананастарымыздың барлығын саламыз да қайта біркелкі болғанша араластырып, тағы 5-10 минут шамасында қойып қоямыз. Себебі қантымыз толықтай еруі тиіс. Енді кезекте қамырымызды жайғастырып аламыз. Мен жай ғана менің формам 30 диаметрлі әсел печкінің листісі болатын, үлкен көлемде болғандықтан осы листке жасадым. Екі шет-шетіне еш нәрсе жағудың қажеті жоқ, еш жабысып қалмайды, одан қорықпаңыздар. Алайда астына міндетті түрде осындай пергамент қағазын төсеуді ұмытпаңыздар. Өздеріңізге ыңғайлы болған
ыңғайлы күйінде жайсаңыздар, табаға орналастырсаңыздар болады. Мен осылай қолмен жай ғана жайып орналастырып шықтым. Сіз оқтаудың көмегімен алдын оқтаумен жайып, кейін формаға салсаңыздар да болады. Ол өздеріңіздің қалауларыңыз. Толықтай осылай барлық шетіне жеткізіп, қамырларымызды орналастырып шығамыз. Үстін басып қоюды ұмытпаңыздар, себебі қатты көтеріліп кетпесін. Енді барлығын жайғастырып болған соң, осылай шанышқының көмегімен тесіп шығатын боламыз. Яғни қатты көтеріліп кетуі мүмкін. Сондықтан осыны міндетті түрде жасайтын боламыз. Міне дайын болған қамырымызды енді кезекте салмасын міндетті түрде жақсылап араластырып, содан соң ғана жайғастырып алатын боламыз. Біріншіден барлығын үстіне қойып, кейіннен ананастарымыз салынған жеріне бір жерге тұрып қалмау үшін ананастарыңызды да өздеріңіз осылайынан жайып жіберсеңіздер болады. Ал ендігі кезекте міндетті түрде әселпешкіні қосып қойыңыздар. Духовканы қыздырып кейін саламыз. Дәл осылай шет-шетіне тегізуіміз міндетті, себебі біздің сметаник піскеннен кейін сметанасы ажырап кетуі мүмкін. Міне бізде пирогымыз пісті, өте дәмді, өте керемет пирог болады. Алдымен 20 минут бөлме температурасында толықтай суытып алуымыз тиіс. Содан кейін формамыздан алуымызға болады. Менде 2 сағат көлемінде су тиіс болған, алайда мен 2 сағатқа шыдамадық. Балдарымыз есіздеген керемет болып піседі. Балдарым жегісі келгеннен кейін 1 сағат шамасында бөлме температурасында суытып, кесіп көрсетіп жатырмын. Өте дәмді, бір жасағаннан шығатын рецепт. Қорықпастан жасай берсеңіздер болады. Дүкеннен сатып алғанша балдарыңызға өзіңіз жасап беріңіздер. Міне біздің ананасовый сметаник пирогымыз дайын. Достар, Қазақша каналының дамуына өз үлестеріңізді қосып, арнама жазылып, қоңыраушаны қосып, видеоны достарыңызға таратып, маған қолдау көрсетіп отырсаңыздар деймін. Ендігі кездескенше сау болыңыздар.